Хедлайнердің бүгінгі шығарылма қызықтарға толы болмақ. Армағайын, студияда мен Айдын Шалқар, дайын болсаңыздар, бастаймыз. Бүркіттің асты төк тойына әріптестері түгіл жиналмады. Жасанша Роза Мұқатаева хедлайнер арқылы соңғы сүйіншісімен бөлісті. Үздік бейнебаян топтамасын саралайтын уақыт келді. Атна заты сай емес, осы жолы әнші Бүркіт экшн жанрдағы бейнебаян сүріп оған әгугай деп айдар таққан. Сөйтіп ел жұрттан көріндік сұрап, үлкен той жасапты. Хедлайнерде бұл кештен қалмай жұлдызды жұпты құтықтап қайтқан болатын. Ендеше сөз кезегі тілшіде. Бұл жолғы тойына Бүркіт сахнадағы біраз әріптестерін шақырған болатын. Алайда өзгелердің той тойлауға қолдары тимеді ме кім білсін, 100 адамға шақталған дастархан басына 50-60 адам келіп жайғасты. Жаман әдетке салып кеш басталған кешке бірі келіп бітпесе енді бірі қайтып жатты. Бейнебаян құтты болсын. Шақырған жерден қалмайтын, шақырмаған жерге бармайтын Бағлан Әбдірайымов тұсаукесер шарасына өзге әріптестерінен бұрын жеткен сері құралақан емес. Жан-жағымызды сұрастырамыз ғой. Әй, не беріп отырсыңдар деп. Қалтамызға бірдеме бір тық келдіңіз ғой деймін. Енді иә, ол міндетті түрде қалтада жүреді ғой. Жалпы бейнебаянның тұсаукесеріне не сыйлауға болады? Ол жағын ешкім дөп басып айта алмады. Сондықтан келген қонақтар азды көп ақшалай сыйлық беруді жөн көрген. Түскен ақша дүниенің шығынын ақтамаса да, Бүркітті біраз марқайтып тастады. Өткені сыйлық алғанда кім жек көрсін? Всегда деньги. Мысалға менің тойыма келген кісі маған айтайын, бір 100 мың теңге алып келсе, енді бұрын білмейтін едік қой, қазір біліп отырмыз ғой. Мысалы 100 мың теңге алып келсе, оның қуанышына мен 100 мың қайтарып беруім керек. Жалпы бүгін құрығы келмеген шығар. Әрине, енді қазір оны көре жатамыз қалай. Енді тойға тотыдай тарана жеткен өнер иелерінің образына тоқталсақ, бірі жаңа киімін көрсетіп көрімдік сұраса, енді бірі әшекейін түгендеп берді. Мәселен, той иесі Аиша етегі жер сызған қара көйлегін осы шараға арнап тіктірсе, Қайрат Нұртастың анасы Гүлзира Айдарбекова барынша сәнденгенін, сондай-ақ жеке стилистердің көмегіне жүгінгенін айтып мәз. Әрине, менде бір емес үш жаңағы стилист бар. Бірақ енді көбіне өзімнің ойымнан кейінем. Бұл жолғы кешке қайратсыз жеткен ол сөз арасында жоспарлар жайлы айта кетуді ұмытпаған. Қазір шетелдіктер өте қайраттың әнін көп ұрлауда, әр ұлттан маған кейде хабарласып жатады. Қазір Украинадан шығып жатыр, Белоруссиядан шығып жатыр, жаңағы бәрі бір жер ғой енді. Россиядан көптегендер адамдар шығып жатыр, Түркиядан да көп хабарласады. Қырғызстан, Өзбекстан барлығы да қайраттың әндерін өздерінің тілдерінде жазып айтқысы келіп хабарласады. Ешқайсына әлі неткенім жоқ, болмайды деп айтқаным жоқ, бәріне келісім беріп жатырмын. Айта беріңдер деп. Неге? Ода тұрған не бар, жақсы айтса айта берсін. Өзіміз айтып жүрміз ғой. Мұнда сағат кешкі 6-дан соң ас ішпейтін жұлдыздарда көзіміз шалды. Соның бірі Айжан Нұрмағанбетова. Алайда бүгін әнші дастарханға қойылған астан бас тарта алмапты. Қазір диетам бар. Ол деген қазір кешке сағатта нансыз кішкене балық жеу. Сергей Ибрагимов әріптестерінің бірде-бір тұсаукесерінен қалмаймын деп ақталды. Соған қарағанда серінің осындай қуанышқа қолы жетпей жүрсе керек. Білмеймін, презентация істемегенмін әлі. Істейтін болсам, мен міндетті түрде барлығын шақырам деп ойлаймын. Ал жігіттер квартетіндегі Мырзахан мен Ердос та жұбайларын үйлерінде тастап, өздері осында мәз-мейрам болысқан. Енді олардың тағдырына солай жазылған ғой. Тағдыр ол, әркім басына әртүрлі тағдыр. Есесіне жұбайын үнемі қасынан тастамайтын Бүркіт сауы кесіліп жатқан су жаңа бейнебаянның мақтауына сырған. Негізі бейнебаян 20-25 секунды, әр 20-25 секунды осы фильмнің жарнамасы сияқты. Келген жұрт туындының сюжеттік желісін голливудтық мистер және миссис Смит туындысына ұқсатып жатты. Алайда бұған өнерлі жұп ренішін білдірген. Мен ешқашан біреуге ұқсағым келген емес те, ұқсағым келмейді де. Сондықтан да біз өзіміздің жолымыз бар, өнерде де өзіміздің жолымыз бар. Сондықтан да мен ұнатпаймын осы, мен біреумен салыстырып жатқанды. Сондықтан да бұл жерде кішкене қателесесіздер. Осылай серімізді түбегейлі ашуландырып алмайық деген оймен әңгімемізді осы жерден тоқтаттық. Айша Төленді, Тимур Бошаев, хедлайнер. Жұрдағана жаңа бейнебаянын жарыққа шығарып, жанкүйерлерін риза қылған Роза Мұқатаева соңғы уақытта демалатын уақыт таппай жүр. Жарқұлағы жастыққа тимей жүгіріп жүрген жас әнші тыңдарманын қалай таңғалдырмақ, ол туралы өз айтсын.
Өзі кішкентай болса да, дауысы зор. Роза Мұқатаева бүгінгі тынымсыз еңбек, ертеңгі жарқын болашағының кепілі екеніне сенеді. Сол себепті жас келін қолы қалт еткен кезде шығармашылығын шыңдап әлек. Естеріңізде болса, жақында ғана әнші Әсем әнмен тербе бейнебаянын көрерменге ұсынғантын. Арудың ендігі жұмысы бастаған сериалын ойдағыдай аяқтау. Әншілікпен бірге жанұя шаруасын қатар алып жүрген жас өнерпаз атақ абырой үшін бәріне төзетінін жеткізді. Кішкене қиындықтар бар уақыт жағынан, бірақ та әзірге бәрі жақсы. Эмоция жағынан қиындау, ойын жағынан анда артықшылықтар болмау керек. Негізінде бәрі өмірдегідей, бәрі сондай дұрыс болу керек. Ал сериалдарда өте көңілді, негізі маған өте қатты ұнады. Бізде міне 5 ай бойы түсіріліп жатты. Актрисалық өнерін қысқа метрлік кинодан бастаған Розаны тіпті 100 бөлімді сериалдарға шақырады екен. Айта кетейік, қазақ эстрадасына және кино әлеміне қадам баспағанға дейін Мұқатаева КВН сахнасында өнер көрсеткен болатын. Ерке де көңілді қыз табиғатына сай қыңыр әрі қылықты бойжеткеннің рөлін жиі сомдайтынын айтады. Дегенмен аруға ұсынылған соңғы образ мүлде басқа. Ол кішкене басқаша. Ол сондай кішкене байсалды, сондай майысқақ деп айтуға болады сондай қыз. Сондықтан екеуі әртүрлі, бірақ екеуін де ойнауға бір уақытта қиын. Себебі сен мына жақтан мынаны ойнап жатсаң, енді мына жақта басқаша болуың керек. Бірақ та үйреніп жатырмын, режиссерлер көмек беріп жатыр. Соған рахмет. Әрине уақыт емші. Розаның қатысуымен жуырда жарыққа шығатын «Айман Шолпан» және «Сүйе білсең» сериалын көрермен тамашалап, өз бағасын бере жатар. Ал әзірге өнерге жаны құштар нәзік жандыға сәттілік тілейміз. Айдана Құрманғали, Тимур Бошаев, Хедлайнер. Енді Инстаграм жаңалықтарына кезек берсек, осы жолы кім не істеді, қайда барды? Жаңалықтарын алдымен әлеуметтік желілерге жазатын әншілерге жұрт не деді, оны қазір білетін боламыз. Далера, скажи мне да, далера. Әнші Кентал мұсылмандар үшін қасиетті күн саналатын жұмада азан шақырды. Жұрт оның бұл қылығына қуанбаса ренжімепті. Осылайша әнші жігіт мүлдем бас тағырынан танылды. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Дауысыңыз керемет. Я Раббым Алла, бұндай адамның жолын ашықла көр. Адамның миын демалтады. Керемет жарайсыз. Әмша Жолдыбаеваның жаңа киім үлгісін жұрт жақтырмады. Нақтырақ айтсақ, әншінің осы жолғы Инстаграм парақшасына ілген жыртық шалбарымен бір шетінен түйілген кең жейдесін киіп түскен суреті халықтың көңілінен шықпапты. Басқа киім таппады ма? Арық болса да киім үстінде тұрмайды, қыздар. Жараспайды, қыздарға керіліп тұрған. Ал Жанар Айжанова балалық шағында бастан өткерген оқиғасымен бөлісті. Ақшаға зат табылмайтын сонау қиын қыстау заманда оған анасы 24 рубльге домбыра сатып алып беріпті. Осыдан соң Жанар әнші болуды армандаған екен. Өтірік айтпаңызшы, мақтанып отырсыз ғой. Сіздің дауысыңыз ешкімге ұқсамайды. Сондай әдемі, осылай жарқырап арамызда жүре беріңіз. Біз жанұямызбен сізді жақсы көреміз. Ананың жүрегі кең ғой баласына. Жайдары жаз аяқталды, қыркүйек айы мен күз маусымы да асыға жетті. Бұл уайым қайғысыз өткен демалыстың біткендігін білдіреді. Енді шоу-бизнес иелерінің шығармашылығын шындайтын кез келді. Сонымен ресейлік жұлдыздар алғашқы жұмыс күнін қалай және неден бастады? Жауабын келесі топтамадан білейік. Сати Казанова білім күні «Лучшее впереди» атты тың туындысын таныстырды. Позитивті көңіл күйге құрылған бейнебаян көптің көңілінен шығып үлгерді. Қыркүйектің алғашқы күні көрерменге жол тартқан әнбаян мектеп өміріне негізделген. Дегенмен, бұл еңбек біздің хит-парадтың 5-ші тізіміне ілікті. Бұған әншінің ән арасында оқитын монологы себеп болса керек. Алайда орындаушының әдемі де әсерлі сөздері ұстазға деген құрмет пен сағыныш сезімін қайта жандандырғандай. Тоғызыншы қазан әйгілі рэпер Ливан Туаевтың туылған күні. Өнер иесі айтулы күнінде өзінің жаңа ән жинағын таныстырмақ. Кейіпкерімізді жұрт старик Ливан лақабатымен таниды. Қарттар өміріне арналған туындысында Ливан өзін Лев Валериановичтің образында көрсетеді. Алайда немерелеріне бұл дүниенің аса түсінікті болмағаны анық. Десек те құттықтаймыз. Хит шеруіміздің 4-ші санына жайғасты. Как мы тут жили.
Жаз бойы жанкерлеріне жағымды мотивация силау үшін барын салған келесі өнерпаздар Quest Pistols Show және Open Kids-тің тобы. Дүние әрқилы қызықты кадрлармен құнды. Айта кетейік, ырғақты биге негізделген туындыға 150 адам атсалысқан. Сиясы кеппеген бейнебаянның режиссері Денис Тульников. Құттықтаймыз, аталмыш еңбек 3-ші орын тұғырынан көрінді. Ал күміш жүлде, яғни екінші орын Альбина Джанабаеваға бұйырды. «Новая земля» деп айдар тағылған ән баянда мәңгілік өмірмен болашақ бастауы баяндалған. Осылайша пәлсапалық ойға негізделген дүниені тамашалаған әрбір жұрт жоғары бағасын беріпті. Сүйінші, бір жыл бұрын шығармашылықтарын тоқтатқан дуэт сахнаға қайта оралды. Ресейдің белгілі әншісі Дима Билан, Яна Александрова мен бірігіп продюсерлікпен айналыспақ. Өнер иелерінің қанатының астына алып тәрбиелейтін өнерпаздарының есімі Роман Пашков және Руслан Тагиев. Тіпті шығармашылық ұжым алғашқы жұмыстарын жариялап үлгерді. «Градус СТО» тобының шығармасының сюжеттік желісіне шоу-бизнестің мен деген өкілдерін бірін қалдырмай түсіруге тырысқан. Әрине, мұндай керемет камбэктің бірінші тізімнен көрінетіндей жөні бар. Соңғы кездері отандық фильмдер саны көбеюде. Солардың бірі шетелдерде өтіп жатқан халықаралық байқауларға қатысып, мәре-сәре болса, енді бірі су жаңа дүниелерінің түсірілімі аяқталғанын айтып мәз. Сонымен қазақ киноиндустриясындағы бояуы кеппеген жаңалықтар келесі топтамада. Қазақстандық жас режиссер Дархан Төлегеновтың «Таңғы жұлдыздың сәулесі» атты қысқа метражды фильмі «Киношок» байқауында бағын сынап көрмек. Аталмыш шара ТМД елдерінде өтетін әйгілі фильмдер байқауларының бірі. Осы жолы кино қайраткерлер мен жүргізушілер Анапада бас қосып жұмыстарын қалың көрерменге ұсынады. Сондай-ақ «Киношоктың» өткен жылғы қатысушылары мен жеңімпаздары да осы кештің қонақтары атанды. Мәселен, Қаратас ауылындағы «Оба» атты фильмнің режиссері Әділхан Ержанов «Әділ қазылар» мүшесіне енген. «Әміре» атты көркен фильмнің түсірілімі аяқталды. Аталмыш туынды Әміре Қашаубаевтың 1925 жылы Парижде өнер көрсеткенін көрсетеді. Айтпақшы, түсірілім жұмыстары Алматы облысы Үшқоңыр мен Латвияда жүрген. Дегенменде басты кейіпкер отандасымыз Санжар Мәдиевке бұйырыпты. Ер жігіт Әміреге түсу үшін домбыра үйірмесіне барғанын айтады. Ал үлкен экранға 2017 жылы шығады деп жоспарлануда. Бағдарламамыздың қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы aikhlahitv.kz парақшасына да қосылуды ұмытпаңыз. Құрметті көрермен, айтар жаңалықтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Әзірге осы, көріскенше, күн жақсы.